армысыз ағайын өнер алды қызыл тіл деп бекер айтпайды мына өнеріміздің көшін бастаған әдебиеттің тақырыбын жіліктеп айтсақ біраз дүниенің басы ашылатынын байқаймыз кешегі отаршылдық тақырыбы төңкеріс тақырыбы ашаршылық тақырыбы қуғын сүргін тақырыбы алпысыншы жылдардағы жылымық тақырыбы оған соғыс тақырыбында да қосып қоямыз мен әрине ә, әдебиетіміздегі ә, күрделі тақырыптар жөнінде айтып отырмын сол қатарға кеше өткен желтоқсан тақырыбында қосуға болады өкінішке орай осы желтоқсан тақырыбына ә, әдебиетіміздегі оңтайлы сала поэзия болмаса прозада ә, көп бара қоймаған екенбіз ә, осы тақырыпты та, түбірімен қозғаған ә, бір шығарма қолымызда ол ә, асыл сөз деген кітапқа енген нұржан қуантайұлының қараөзек атты романы бүгін сол қараөзек романын талдауға жиналып отырмыз үркерге қонаққа жұмабай шәйшітайұлы мен амангелді ұлын шақырдық үркерге қош келдіңіздер жұмаға өкшеңізді басқан екі үш бар ә, сол буынның аяққы жағынан келіп қосылатын мына нұржан қуантайұлының қараөзек деген романын ә, білеміз ол жөнінде жылып пікір айтып жүргеніңізді білеміз газетке ә, басшылық жасап тұрған кезіңізде қолдау көрсеткеніңізді де білеміз ыыы ә, неліктен осы шығарма сіздің назарыңызға еекше іігіп оыр нұржан қуантайұлының бір ерекше қасиеті мынау екен кейіпкер қарапайым адам және ол ынау желтоқсан қозғалысына өзі мақсатты түрде бармаған бір кездейсоқ жағдайда барып бірақ тағдырының талайына тәлейіне бір сұмдық бір тағдыр өте қасірет жағдай жазатынын ол білмейді де осыны автор былай кәдімгі бір былай көркемдік логикамен жақсы ашқан содан кейін мынандай нәрсе де кейде біздер анау ыыы ә, үлкен ұлттардың немесе бүкіл бір күшті құрылымдардың адамның тағдырына онша жанашмайтын, және құрбандыққа шала салатын бұл анандай бір үлкен бояуымен емес бір жап жақсы деальтермен ашады жаңа мысалға жаңағы желтоқсан оқиғасынан кейінгі бір хақназар деген кейіпкер арқылы біздің ұлттың жалпы көрінісін жалпы ұлттың бір шама шарқының өте былай босаң екендігін көрсететін бір жақсы детальдар бар мысалға одан кейін мен жалпы автордың мына қасиетін ұнаттым автор материалды өмірлік материалды өте жақсы жинайды екен біздер кейде тілді былай бір мен қазақ оқырман әсіресе жазушылардың бағалаған кезде тілдіге қатты көңіл бөледі мұның тілі сорлы емес мынаның оны былай эпикалық тұрғыдан да кейде келмей қалатын тұстары бар керек болса бірақ сол сәтті ол өте бір былай және дәлдікпен және соны ешқандай боямасыз көрсетуге және ол бояма дегенде былай анандай көлгірлікпен көрсетпейді жап жақсы ұтымды әдіспен көрсететін жағдайы бар екен былай ойлаймын кейде осы нұржан схематизмге барған жоқ па десем осы схематизм осы жерде сезілмейді екен алдында маған схемалық бір нелер бар ма деп қорыққанмын сөйтсем ондай жоқ екен маған соған қуандым осы әзірге айтарым амангелді ыыы осы нұржан қуантайұлының романының осы тақырыбы жөнінде не айтар едің тақырыбы енді жалпы мен өз басым ойлаймын бұл шығарма тек қана желтоқсан тақырыбы туралы емес жалпы кез келген жазушы менің ұғымымда қандай да бір тақырып жазайын демес, mm -hmm. тақырып тек мотивация адам тағдырын ашу үшін сол уақыттағы сол замандағы қоғамның шындығын көрсету үшін ө, қолына қалам алады деп ойлаймын бірақ енді оқырмандар жазушыларға көбінесе кінә қойып жатады ғой бүгінгі күнімізді жазбады ана тақырыпты жазбады мына тақырып жөнінде ыыы бұлар неге кітап жазбайды көп айтылады дұрыс айтасыз иә енді айтылады енді ол енді қалыптасып қалған бізде сұрай бірақ негізі суреткер кез келген суреткер өз заманының шындығын көрсетуге тырысады ол қандай да бір тақырып қуаламайды деп ойлаймын өйткені тақырып қуалаған шығармалардың көбісі ыыы әдебиетте үлкен нәтиже бере қойған жоқ адамның тағдыры қоғамдағы болып жатқан шындық алға шығу керек міне осы тұрғыдан келген кезде бұл өте өз заманындағы сәтті жазылған шығарма деп айтуға толық негіз бар толық сеніммен айта аламын мен бұны мен өз басым бұл шығарманы ыыы ә, сол отыздан асқан кезімде оқыдым ә, сол кезде бір ол кезде мен нұржанды танымаймын сонда маған бір нұрзам нұржан менен әлдеқайда бір ересек адам сияқты болып көрінді бірі бұрынырақ тоздырған сөйтсем керісінше менбр кейін тоздырған менің бауырым болып шықты ыыы ә, шығарма несімен ерекше біріншіден бұл шығарма ыыы ә, сол заманның шындығын ғана емес, біздің жанымызға жақын өйткені ә, онда мынау шынайылық бар ы кімнің бір үлкен жазушының айтқаны бар ыыы мынау есімде жоқ дәл хменгой ма кез келген суреткер өзінің білетін дүниесін жазу керек деп біз көп жағдайда өзіміз білмейтін дүниені жазамыз деп жасандылыққа ұрынамыз шығарма маған ерекше әсер еткен себебі өйткені бұнда жасандылық жоқ өйткені ана дүниелердің бәрі анау сөйлейватқан адамдардың жаргондардың бәрі ол ә, сол заманның көрінісі келбеті ыы ә, екіншіден мен таң қалдырғаны нұржан әдебиетке мына романға үлкен дайындықпен келген мына варлам шаламовтың калымские рассказы деген калым әңгімелері деген циклдық ыы ә, шығармалар шықты сонда мен бір байқағаным ә, кім нұржан ә, ә, осы Ә, шығармадағы көп нәрселер менің ойымша нұржанның жан дүниесіне қатты әсер еткен сияқты болып көрінді ә, үшіншіден бұл шығарманың маған ұнаған себебі бұл шығарма мынау ә, жаңа шығарма тек қана реалистік қана шығарма емес бұнда мысалы үшін аңыз бен әпсананы араластырып отырып жаңағы шығарманы бір ерекше қылып мысалы мәселе ә, шығарма ең алдымен оқылу керек шығарма оқырманға әсер ету керек сондықтан ә, мәселе дайындықпен келді дег ол осы нәрселердің бәрін біліп мысалы үшін ол анау батыс әдебиетін жақсы білген ә, нұржан қуантайұлы герман кестелерді оқыған ғой деп ойлаймын өзім ә, одан кейін жаңағы Томас Мандарды оқыған одан бөлек мысалы үшін маркестерді оқыққан жаңағы басқа да дүниелерді оққан орыс әдебиетіндегі булгаковтарды оқыған содан өзінше бір синтездеп осындай жаңаша бір тұрғыда жазған бұл жаңа жаңа бұл шындығына келгенде бұл ә қараүзек романы әдебиетіміздегі үлкен жаңалық болған дүние өкінішке қарай бұл туралы бізде айтылмай қалды мысалы ә, бізде осы кезге шейін мынау мынау ә, әдебиетте көп жағдайда мына варлам шаламовқа дейін түрмені бір романтикаға айналдырып жіберді ғой мысалы солженициндардың шығармасын көріп отырсаң онда бір кәдімгі романтика түрмеде отырып шығу деген бір онда бір абырой жинау деген сондай бір ә -ә романтикаға айналып жүрген орыс әдебиетінде сондай дүниелер көп басылды мына ә варлам шаламовтың ерекшелігі осы түрменің адамды құртатынын түрмеге шыққан адамның еш уақытта дұрыс болып шықпайтынын түрме деген адамның жалпы адамдық қасетін айырылу екен, осы шаламов жақсы келтірген осыдан менің ойымша нұржан көп үлгі алған сияқты ыыы ә, желтоқсанда ә, болған оқиғасына қатысқан адам содан жазғысы түрмеге түскен жаңағы жұмаған айтпақшы алаңға кездейсоқ барып қалған бірінші курстың студенті сол кезде бір қызда сабап жатады ұстап ә, жасақшылар соны қызды ажыратып алам деп содан қолға түскен содан кәдімгі осы желтоқсанға қатысты көп айтып жүргеніміздей жұмаға екі куәгер пайда бола кетеді біреуі бір пенсиядағы кемпір біреуі бір жасақшы екеуі де қолдан жасалған солар куәлікке жүріп бағана хақ назар деген кейіпкер алты жылға сотталып кетеді жалғыз шешесі бар тағдыр ғой енді ыыы оқуды да ұмытады басқаны да ұмытады сонымен алты жылдың 5 жыл бірден кер, үш ай ө, түрмеде отырады ө, түрмеден шыққаннан кейін бір тарауы біткен бөлім біткеннен кейін түрмеден шыққаннан кейін екі тарауында түрмеден шыққан адамның желтоқсаншы болып қайтадан өмірге оралу өмірге келуі аяғында ө, осындай шым шытырық оқиғаларға түседі біреулерге жалданады қызмет етеді алаяқтыққа да барады ыыы ә, шетелге де сапар шегеді ыыы ә, сауданың жолымен сөйтіп жүріп аяғында соның кесірінен қазаға ұшырайды міне бір сөзбен айтқанда жұмаға сюжеті осы ал енді осы кейіпкер жаңағы сіздің сөзіңізді ә, мен ә, қосылғанның қосылғаннан кейін айтып отырмын өйткені бұл бір керемет желтоқсан оқиғасына қатысқанмен бір керемет қаһарман емес және бір бұның бойына бір бір батырлық бір көсемдік бір иә yeah, бір ерікшелік дарытқан адам емес тек әйтеуір бойында бір адалдығы бар бала қанша түрмеде жатса да өмірдің қиыншылығын көрсе де сол адалдығын сақтағысы келеді тіпті анау өзінің махаббатымен алам деп жүрген сүйген қызымен арадағы самалмен арадағы оқиғадан да оның адалдығын көресіз бұл бір адалдықтан аттай алмаған ыыы ә, кіршіксіз адам сияқты болып көрінеді ал енді мен ойлаймын некеуіңізге де айтатын нәрсе бұл енді дегенмен де бес жарым жыл түрмеде отырып шықты ғой бес жыл үш ай түрмеде отырып ол адамға әсер етпеуі мүмкін емес ал енді ол түрмеден шыққаннан кейін неге сонша пәк болып көрінеді мен соған түсінбедім бірінші тарауы бірінші бөлімі жалпы екінші мен үшінші бөліміні бір ішкі бір тұтастығы бар да бәрібір олай тұтастық болатын себебі былай екен мен былай ойладым жалпы мына тұтастықты мына анау түрмедегі бәрбір бәрібір оның салқыны сезіледі жаңаы ана екінші бөлімде де үшінші бөлімде де сол салқындық сезіледі де оны бірақ автор айтпайды содан кейін жаңағы әлгі өзінің бірге оқыған жолдасымен көргендегі бір ана түрмедегі романтикалық сезім әлі жоғалмағандығын ол бәрібір жас адам ғой бәрібір қалай болған сонда жаңағы досына бірақ мына жерде кімнің бір і ә, бір жұмбағы бар кімнің нұржанның ана құрбаш пе соның өзінің былай өнерпаз болса да бірақ мынаны байқайсың да кімге жан жаңағы осындай түрмеге отырып келді ау осындай бір үлкен бір бауырмалдық тұрғыдағы бір біздің ұлттық тұрғыдағы бір керек болса сондай қамқорлық сезім жоқ та сондай соны байқатады кім мына неде соны байқайсың да а содан кейін жалпы жаңағы желтоқсан оқиғасынан қайтып келген адамның жалпы ұлттық тұрғыдан түсіну мәселесін кішкене осы жерде бір салқындық байқалады жаңағы кімде жалпы ұлттық тұрғыдан оны мысалға бір ең алғаш біз былай қолдап былай еткен сезімдер жоқтығын байқатады былай ең бір негізгі мәселенің өзі жалпы адамдық тұрғыдан түрмеден келген адамның жаңағы мәселеде өзің өзін ұстап қалу мәселесін сол сондай бір сезімдер құтқарған сияқты ал сол сезімді быт шытын шығарған анау керек болса жаңағы самалмен жолыққан содан кейін бірақ оны жаңағы ішкі ісіне кім кіріседі жаңағы анау өзінің досы неге сен онымен нетпейсің неге қатынаспайсың деп ана әйел баласы ол артынан кетіп баражатқан кезде былай жалынышты ең таңғалатын нәрсе өмірде әділеттің жоқтығы жаңағы өзінің мынаыы желтоқсанұға қатысушы адамның өзінің біреуге құрбан болып кетуі жазықсыздан кеткен кезде енді анау жаңағы бір қудың қармағына түсіп қалып соның ең ақырында ең бір жақсы сәті мынау жаңа самалды ананың алып қоюы орыстың бір үлкен сыншысы бар дмитрий быков деген соның бір айтқан сөзі бар ә, адамның жалпы кез келген адам дейді қандай болып жаратылды дейді ә, сол күйінше қалады дейді ол аға, аға, аға көңіл болып жаратылса адал болып жаратылса ол қалады дейді оны түрме өзгерте алмайды ол соған деген адам қандай сеніммен жаратса сол сенімін түрме ы оны бекіте түседі дейді мысалы үшін варлам шаламовтың адам туралы көзқарасы өте жақсы емес қой ана калыбский ал түрме тек ол варлам шалановтың колымский рассказыға дейінгі дүниелерін оқысаң да оның мысалы үшін ә, адам туралы көзқарасының аса жақсы болмағанын көресің де ол тек соны ыыы ә, нығайта түсті де да, сол көзқарасын былайша айтқан кезде адам қандай болып нетсе мысалы үшін айталық ә, кім ыыы ә, оскар уайлд түрмеге романтик болып түсті романтик болып шықты романтика адам өзі жақ, алла тағала қалай жаратылса сол күйінде қалып қояды бірақ енді әрине адамдық адамшылықты түрмеден кету нәрселері болады өйткені түрмеге әртүрлі адамдар түседі ғой мысалы міне осы тұрғыдан алған кезде мен мысалы осы қараөзек шығармасындағы ана пәк адамның солай пәк болып қалғанына ыыы ә, сондай көңіл адал болып қалғанына мен мысалы үшін сендіреді өйткені менің ойымша адамның құруы құрмауы өзіне байланысты адамның барлық уақытта да адам болып қалатын таңдауы бар түрмеде де адам болып қалатын таңдауы бар Ұғы. егер өз сұрағыма мен өзім жауап берейін сіздерге де толық қосылам. бірақ менде мынандай ой бар ә, бұл жерде автор кейіпкердің әрекетін ақтаудың керек жоқ деген принципке барған сияқты ол ә, кейіпкер не істейді өмірдің ағымымен болып жатқан оқиғаның ә, ақпалы, мен басына түскен жағдайдың әсерімен түрлі әрекеттер жасауы мүмкін ал енді оның барлығына ыыы ә, ә, әрекетін ақтай беретіғын болса себеп табылмайды ал бұл жерде шынайылық деген шығады шығарма шынайы болу үшін кейіпкердің әрекетін ә, ақтаудың керегі жоқ деп мысалы үшін мен ана ә, бірінші біріншіыы бөлімдегі басына іс түскен кезде сотталайын деп жатқан кезде күйіп піседі ғой сол кезде бір кейіпкерді ә, ақтағысы келген бір әрекеттер болады автордың тарапынан ол енді кейіпкердің бір ішіне қол сұққандай болады ол енді заңды өзі өз солай болған ғой бұл осы романның бір ә, ерекшелігі осы шынайылығында ғой деп ә, ойлаймын барды ә, бардай ә, жазу бір бәтіңке деген әңгімесі бар екен сонда былай қарасаң қарапайым ана бір бала сурет салыатыды қойшының баласы ма әлде жоқ қойшының емес былай қарапайым ауылдың баласы сурет салыатырса бір кісі келеді де мына жаңағы срет ой мына мен саған келесі жолы мынандай бір бірб түрлі түсті не әкеіп беремін қаламса беремін дейді де анау бала алданып қалады соан кейін әкесі айтады әкесі ей сен айырбастағанның өзінде жөнімен алмайсың ба деп сонда енді мына параллель сонда жаңаы өзі жаңағ әкесі кішкентай кезінде бір бәтіңке алу үшін мына сасық көзі саршынақ аулап жүріп мына үйге толтырып қояды да ана енді өзі бәтіңке базарға апарып сатамын содан бәтеңке аламын дейді сол кезде біреу бір уәкіл -бір келеді де жаңағыны мен мына саған мына маған бер мен бәрін алып кетемін саған ке, он күннен кейін саған жаңа бәтеңке әкеп белемін дейді содан кейін жаңағы анау бала ана шеше әжесі жатыр сол айтады қарағым алмай ақ қой өзіміз аламыз өзіміз керек жоқ деп анау нетсе қарамай алды да жортып кетті сонда бала айқайлайды маған ке, не керек жоқ сенің бәтіңкең деген сияқты сонда кетеді сонда мына мына нұржанның бір адамның мына жас алдау деген былай адам жас алдау деген нәрсе өте жақсы берген де кім нұржан осындай көркемдік деген нәрсенің өзі осы шығар енді осы осы деп ойлаймын енді біз көп жағдайда енді мынау ыыы нұржанды жазушы ретінде талқылап жатырмыз ғой мен бір таңғалатыным нұржан ақын ақын болғанда бір әуесқой ақын емес мықты мысалы үшін нұржанның поэзиясы туралы темірхан медетбек кезінде үлкен мақала жазған Ө, осы ақындық мынау поэтикалық тіл ғой мысалы мынау адамның шығармашылығында мынау анау поэтикалық тілдің бар ғой әсері неге қатты әсер етеді бәрібір көркем шығармаға мысалы анау поэтикалық шығармада мүдірмей сөйлеу жаңағы сосын екіншіден жаңағы бір ыыы ә, бұнда бір ыыы әр сюжет сайын не нетскен сайын бір поэтикалық образдар жаңағы анау аханның жан дүниесіндегі нелерді сонымен жақсы береді де мысалы кімнің несі енді бір айта кететін нәрсе енді ә, бізде өкінішке қарай ә, бұл енді ә, желтоқсан ғой енді желтоқсаншылардың тағдыры деп атамыз бұл ә, шықарма шығарма біздің ұрпақтың тағдыры жоғалған ұрпақтың жоғалған ұрпақтың біздің ә, біз әлі күнге шейін жоғалған ұрпақпыз өйткені біздің уақытым ең басты нәрсе біздің уақытымыз ұрлады желтоқсан біздің уақытымыз ұрлады қаншама адамдар түрмеде отырды соның арасы, арқасында өзінің қаншама потенциалын жүзеге асыра алмады бұл нұржанның бұл шығармасы ә, бұл отыз жаста жазылған дүние мысалы отыз жасында дәл жазған біздің буында менің ойымша ешкім жоқ осынай үлкен роман және роман болғанда да жай отыз жаста әлі көп жағдайда кейбір адамдар әңгіме жазуға да қалыптаса алмай жатады ғой а бұл кәдімгідей қалыптасқан роман жазған және де кемеліне жеткен шығрма жазған туғызып ана дүниелердің бәрін және мен бір таңғалатыным сол отыз жасының өзінде әдебиетті қалай түсінген ана үлкен дайындықпен келудің үлкен ол мына романның бағанағы жоғалған ұрпақ деп өте жақсы айтып отырсың ыыы кезеңі кешегі нарықтың кезеңі желтоқсаннан кейінгі басталған әй, сол жоғалған ұрпақтың басынан өткендері романды ерекшелеп тұрған бір нәрсе бар әр заманның өзінің аңыздары бар білесіздер ме әр заманның уақыты сол заманда мынандай оқиға болып еді ғой деп айтып отырады және сол аңыздарымен мен ол заманның тұтас көрінісі бізге көз алдымызға келіп отырады нұржан қуантайұлының бір ерекшелігі сол көріністердің барлығын бір романның бойына Ә, бір кезеңнің көріністерін жинақтай алғандығында деп ойладым сол арқылы сол бір біздің басымыздан өткен осы бір тәуелсіздіктің арғы бергі төңірегіндегі бір жиырма жылдың оқиғаларын ә, жақсы қамтыған екен осы тарапта менің ә, авторға қоятын сұрақтарым бар еді сондықтан да автор нұржан қуантайұлын ортаға шақырайық саламатсыздар ма ә, бірінші қояйын дегенім қанша дегенмен де ол түрмеден шықты иә түрмеден шыққаннан кейін үлкен өмірге қайтадан араласты оның барлығын қабылдаймыз ал бірақ ол қалай бағанағы романдағы мифология ұлттың басындағы түрлі ә, тарихи оқиғалар адамзаттың басындағы сюжеттер мысалы үшін ә, соған қалай кіріп кетті мен соны түсінген жоқпын осыған жауап бере аласың ба мифтік аңыздардың көркем шығармарда кездесуі бір бұрыннан бар дәстүр оның ішінде ә, томас Манда да бар достоевский де бар енді ә, бұл жерде діни аңыз екі жерде кездеседі одан кейін күй аңызы бар күй аңызы енді ол құрмаштың ол ә, түсінікті ол ә, түсінікті ал енді діни аңыздың жаңағы адам ата хау жалпы адамзаттың ә, дүниеге келу себебі және, содан кейін нұх пайғамбар бар иә иә дүниеге келу себебі және адамзаттың ә, неге ә, жаңағы жәннаттан жерге түсірілгені не себепті кім кінәлі және әры қарай тіршілік қалай болады осы үлкен сұраққа жауап бере келіп бұл хақназардың кімге самалға айтқан әңгімесі іспетті берілді бес ә, жыл түрмеде отырған кезде мен байқасам ә, бір ол жерде ғұламаға кездескен жоқ әрине бір кейіпкер бар бірақ оның өзінде хақназар көрген жоқ ана басының терісін ашып сүйегін ашып қақпағын ашып сол жерге шип сап қоятын зомби қылып жіберіп содан өліп кететін бір ғұлама бар ал енді хақназар түрмеге түскенде де бұған түрмедегілердің бәрі таңқалып қарайды сен мынау декабрист мынау желтоқсаншы мынау саяси тұтқын деген көзқарас оларда міне көрдіңіз ба түрменің өзінде мына қоғамнан гөрі түрмеде онандай әлгі саяси нәрселер көп айтылмайды ғой сондықтан анан саяси тұтқын деп ерекше оған көзқарас тіпті шақырып тамақ беретіндер де бар а бірақ оның өмірінде мен өзім қап деп отырдым егер сол жерде оған бір ғұлама кездесіп ыыі ә, сондай адамзаттық діни ә, мифологиялық дүниелер туралы әңгіме айтқанда бұл әлдеқайда дайындықпен келіп кірер ме жаңағы сюжетке деп ойлағаным ғой жақсы мына <ула> жаңағы сіз айтқан деталь эпизод түрмеді мына түрмеде ыыы жаңағы осы түрме өмір сүретін ұрылардың кімге бір шеттен келген адам ұқсап таң қалып қарауы саяси тұтқын деген бізде де болады екен ау деген. ол өмірде болған оқиға екен оны сол ыыы ә, декабрь оқиғасына байланысты отырып келген біраз жігіттермен жолығып бі, әңгімелестім осылай олармен әңгімелесу үшін ә, кішкене жақындасып сол ыыы ә, дастархандас болып біраз жүрдім сонда солардың біреуінің басынан өткен оқиға сонда расын да осылай таң қалды қалай енді сендер декабристер осылай ы саяси тұтқында болады екен деп ұрлық жасаған жоқсың кісі өлтірген жоқсың дейді ғой и көп жыл беріп жүрді жап жас бала екенсің ол дәл бұл өмірде болған оқиға өзінің аузынан естігенім және сол жігіт сол отырып келген ыыы жігіт ыыы енді қанша жыл отырған қазі есімде жоқ бірақ бес алты жылдай отырып келген жігіт кейін журналист болып кетті сол жігіт өзіміздің өмірде кейін ііі араласып тұрдық ыыы соның ыы жаңағы мінез құлқына қарап та байқауға болады ы адам ол расында да ол бала кезіндегі дайындығы іргетасы қаланған берік ә -ә. ә, мінезінен айырыла қоймайды егер ол шын өзінің идеалына берік болатын болса ол бес жыл отыра ма он жыл отыра малаь ә, лагерь ә, оны өзгерте алмайды және ол бала кезінде қалыптасқан -қалып іргетасы кейін бәрібір өзінің көрінісін береді сондықтан соны ойлап отырып бұл жаңағы хақназардың ы ә, тым жаңағы ә, тым жұпыны ойлайтын кейіпкер емес кеңінен ойнайтын кейіпкер екенін көрсетуге болатынына өз басым сендім бердібек соқпақбаевта ыыы мынандай бір Ө, сюжет бар өлгендер қайтып келмейді деп пойызбен келе жатқан кезде тұздалған балық береді қарындары ашып келе жатқан тұтқындар балықты жеп алады да содан қаталап шөлдеген кезде қатты қиналады оларға су бермейді тура сол? сол сюжет сенде де қайталанады екен бар екен, екен. ол Оған... енді ә, бұл эпизодтың ә өлгенде қайтып келмейтін еді бала бла кезіміздн оқдық қой соз жеті сегі жасымыздан оқыдық жатқа білеміз ыыы бірақ бұл эпизодтың бар екенін мен де білемін сол ыыы ә... жаңағы декабристердің біреуі әңгіме айтып отырып тура осыны айтты тұздалған балық бі, ә, беріп іі ә, етоппен кетіп бара жатқанда маңғышылаққа әкетіп бара жатыр дейді күн ыстық ыыі ә... сол жаңағы балықты берді артынан су бермей бізді бәрімізді қатырды сөйтсе бұлардың ыыы сондай ойындары бар екен ұзын этап ұзақ үш төрт тәулікке кеткен кезде жаңағы конвойлар сөйтіп ойнайды екен адамды адамды шөлдетіп қойып жаңағы мазақ қылып сонымен мен күлдім е бұл бердібек соқықбаевта бар ғой деп енді ол одан алған жоқпын өз басымнан өткен оқиғаны айтып отырмын ғой саған деді сонымен мен әрі бері ойландым он кіргізіп жіберсем ертең бердібек соқыпбаевтан алған сияқты олын кіргізіпбесем тағы ә, деп сонымен қой эпизод жаңағы ә, этаптағылардың ә, бәрібір осындай жауыздығын көрсетейін бұл кірді бұл эпизодты кіргізгеніңді мен мақсатты түрде кіргізді деп ойладым иә ә, себебін айтайын иә себебі бізде ә, қоғам қанша өзгерсек те заман қанша өзгерсек те жазалау әрекеттері өзгерген жоқ деп ойладым себебі өте шынайы берілген эпизод анау хақназардың айтатыны бар ғой Бағанаға бағанағы маңғыстаудан қостанайдың түрмесіне ауыстырылып жатқан кезінде ғой жолда келе жатқанда болған оқиғада мына адам бәріне шыдайды екен дейді бірақ шөлдеген кезде адам бәрін ұмытып кетеді екен дейді мына естен тандыру адамды жазалаудың бір әрекеті ғой адамды естен тандырып өзінің тұғырынан тайдыру ана геролд айтады ғой түрмеге түскен өзі ме екен деп ойлап қалдым иә иә сол сияқты мен мына базарда жүріп сауда жасаған осы жазушының өзі ме екен деп ойлап қалдым ол әрине базарда сауда жасадық ол ешқандай жасыратын жоқ қиын заман алғаш нарық басталған кезде ыыы ол жақ ол базарда да біраз жүрген кезіміз бар мын базарда болған оқиғаларда өзім көп болған оқиғалар сол жалпы ыыы мына тоқсаныншы жылдар тоқсан екіден бастап бізде жаңағы либерализация болып одан кейін жекешендір басталған кезде нарық қалай нарық кірген жоқ нарық төбемізден тастап жіберді ғой иә төбемізден тастап жіберген кезде біз сол кезде жиырмадан жиырма бестердегі жігіт бәріміз есе есеңгіреп қалдық өйткені оқуы бітіргеннен кейін бізде баратын жер басар жер басар тау барар жер басар тау қалманің айтып отырған әңгімесі ғой жоқ ұрпақ болдық иә сол менің жан дүниеме қатты әсер еті өйткені мен өз бала жас күнімізден осы әдебиетке келсек деп дайындықпен келе жатқан бізде әдебиет жоқ сияқты болды әдебиетт к күні қараң болды бір кездегі әдеби журналдар тарамайтын болды тіпті шықпайтын болды ыыы сондай бір ыыы ә, қараңқы заман келген сияқты болып көрінді рухани жағынан Құхан. сол қатты әсер етті жан дүниемізге арасы бес алты жылдық оқиға ғой енді сол кезде тоқсан екінші жылдан бір тоқсан алтыншы жылға дейін осы кезеңді кейін менің жаныма соншама қатты әсер етіп ыі тұнып қалды мен соны бір шығарып тастағым келді кейін ыыы ә, бір әңгіме жазып көрдім болмады мен содан кейін ойладым жоқ бұл өзіміздің жоғалған ұрпақ туралы біздің заман туралы біздің сол кездегі жастар туралы бір роман жазуым керек ау деп сол шамамен 96 алтыншы жылдары ойластырып кейін сол төрт жылдан кейін жүзеге асты төрт бес жылдан кейін сенің әдебиетке дайындығың бар екенін өзара әңгімелескен кезімізде осы шығармаларыңды оқығанда бағана амангелді айтпақшы поэзиялық шығармаларыңды оқыған кезде жақсы байқадым және осы романның кейінгі екі бөлімінен ол жақсы көрінеді а бірақ ә, бірінші бөлімінде неліктен сен мәтінді әдемілеуге тырыспадың енді ә тоқсан сегізінші жылы қолыма бір кітап түсті ыыы барлан шаламов вечера антироман деген сол кітапты оқып отырып бұың жиырма тоғызыншы жылы жиырма жетінші жылы ұсталып жиырма сегіз жиырма тоғыз бутырка түрмесі ары қарай түрме оқиғаларын көрдім де одан кейін шаламовтың жаңа ыыы жай жазушы емес өте қабілетті жазушы екенін байқап оның шығармаларын іздеуге көштім ол кезде әлі шықпай жатқан кез қазір шаламовтың төрт томыда шықты бәрін оқып шықтық бастанық ол кезде әлі шаламовтың кітаптары жоқ содан іздеп жүріп ыыы мың тоғыз жүз сексен сегізінші жылдың алтыншы ыыы санында шығыпты новый мирдың новый мир да рассказы ы колума әңгімелерінің бір бес алтауы шыққан екен соны оқып мен жаңағы үлкен әсер алдым мұндайда жазалады екенау жаңағы сол кезде колумадағы лагердің шындығын қалай ыыы қанын сорғалатып көрсеткен деп таң қалдым содан кейін кейін ә, ыыы шаламовтың әң, жаңағы әңгімелерін колумские рассказы одан кейін тағы басқа әңгімелерін іздеп жүріп оқып соны сіңіріп мен осы стильді пайдалансам ба деген ой болды оны жасыратын жоқ ыыы жаңа бірінші тарауда түрме лагерь ыііы тарауын жазатын кезде кішкене бір жұпынылау қарапайымлау болатын себебі егер тым көркемдеп жіберсек бұл нанымсы болып шығатынын байқадым сондықтан сол қалай болған солай күйінде қан сорғалатып беру кереке деген шешім қабылдап артық сөз барлығын алып тастап отырдым жалпы негізі бұдан екесе, есе болып шығу керек қолжазбасы бұдан екі есе үлкен бірақ енді шеховтың тәсілі бойынша барлығын сараптай келгенде мен барлығын аяусыз қысқартып отырдым аяусыз қысқарып роман өзінің деңгейінен екі есе азайып қалды содан кейін тағы өкіндім мынау кішкене көлемі шағын роман болып қалды ғой деп қайта оқып жоқ бір әсер бір оқығаннан бір ғана әсер бере алатын дүние екеніне өзім көзім жетті де осы күйінде қалдырайын деп сөйтіп шешім қабылдадым сол кей қалдырдым расынанда жаңағ бірінші тарауда ол енді саналы түрде тек осылай Ә, былай айтқан кезде қарапайым тәсілмен ә, жазуға тырыстым кейде ыыы өмірді тым ә, ә, алаулатып жалаулатып әдемілеп көркемдеп бергенде де ә, адам бір кілең тәтті ас іше берген сияқты көңілі қайтып қалады сондайда осындай бір өмірдің шындығын ә, ы ащы ә, жақтарын көлі жақтарын оқығысы көргісі келіп тұрады өйткені себебі ол біздің өзіміздің тағдырымыз өзіміздің кешегі өткен өміріміз деп ойлаймыз енді қанша дегенмен де тәуелсіздіктің алғашқы кезеңінде біз сол заманның уақыттың сол кезеңінің көркем бейнесін көркем образын Ә, жасай алмаған сияқты әңгімелерді ә, көп айтамыз өзімізге қатысты әдебиетке қатысты сыни әңгімелерді көп айтамыз шын мәнінде жалпы қарапайым оқырмандар ғана емес әдебиетшілердің өздері осындай ә, әдебиетімізде болып жатқан оқиғаларға ә, мән бермейтініне ә, көзіміз бүгінде бір жетіп отырған сияқты ә, егер шындап келетіғін болса осындай біз айтқандай жаңалығы бар романды біздің әдебиетшілеріміз біздің ақпарат құралдары неге алаулатып жалаулатып әкетпейді дейміз мүмкін оқырманға бұл романның кең таралмай жатқаны жаңағы амангелді айтпақшы көп болмай жатқаны да сол себептен ба деген ой бар менде ә, ал шын мәнінде ондай ә, сұраныстарға ондай талаптарға әбден лайықты бір роман ә, дүниеге келген екен ол кітап біздің қолымызда кітап сөресінде тұр екен қолымызда бар екен ендеше ол романды неге оқымасқа кітап оқыңыздар ағайын